ұлттық спорт пен киноны дамытуға бюджеттен бөлінген қыруар қаржы игерілмей қалған бұл мәселені сенат төрағасы мәулен әшімбаев көтерді мәселен өткен жылы отандық фильмдерді қолдау мен дамытуға ұлттық қордан 3,13 миллиард теңге аударылған еді алайда осы ақшаның тек 34 ғана пайдаға асқан на развитие массовых и национальных видов спорта бұқаралық және ұлттық спорт түрлерін дамытуға шамамен 1,7 миллиард теңге бөлінген болатын осы соманың жартысы игерілмей қалды бұл дегеніміз қыруар қаржы мақсатты түрде бөлінген бірақ жартысы игерілмеді сонымен қатар мәулен әшімбаев кіші арал мәселесіне алаңдаушылық танытты сенат аталған аймақтағы судың деңгейі төмендесе жағдайдың апатқа дейін жететінін қатаң ескертті бүгінде бөгеттің 200 метр метрі кеткен сондықтан тез арада күрделі жөндеу жұмыстарына 5 миллиард теңге қаржы табу керек қызылорда обысын әкімдігі 5 миллиард теңге сұрап отыр енді онында стратегиялық сұрап үшін бұл енді көп қаржы емес шығар енді бейлға 500 миллион теңге сұрап отыр соны біз енді ә, экология министрлігін енді резервтен қарастыруға тырысайық бірақ күзде ә, келесі бюджетін қараған кезде қалған соманы тауып беруге жұмыс